Майталманы ана тіл, дана тілді. Құшағында бейімбет қара түннің. Сүйіп құшқан кешегі ел қайда, бейікке шыққан қайырды қанатын кім. Қиял қуып түнімен таңдар атқан. Ақынға дал кім екен жала жатқан. Тарға паста бейімбет майлин жатыр. Арпалысы бойымен жанға батқан. Бейімбет майлин. Заң дұрыс сұрақты болады. Осы Торғай тобыл өлкесінен ұлт зиялылары неге көп шықты деген. Бұл сұраққа бір ақ сөзбен жауап беруге болады. Оның ең басты себебі 1864 жылдың 8 қаңтар күні Торғай қаласында Ыбырай Алтынсарин атамыздың ашқан алғашқы қазақ балаларына арналған мектебі. Бұл мектеп кейін қыздар мектебі болды. Бұл мектеп қолөнер мектебі болды. 1880 жылдары осы мектептің жаңағы екінші бір мектепті осы Қостанай қаласында ашты. Бұл мектептер тек қана жаңа бір ғана қалаларда ғана ашылып қойған жоқ. Уездік мектептерден кейін ол болыстық мектептер болды, ауылдық мектептер болды. Ауылдық мектептерге түскен оқушылар, қазақ балалары, бұлар мұсылманша және орысша хат таныды. Олар тек қана мұсылманша оқыған жоқ. Ал болыстық мектепте, қазіргі тілмен айтатын болсақ, бастауыш мектептер деңгейінде оларға білім берілді. Бейімбет атамыздың өзі де осы мектеп сатысынан алғашқы білімдерімен сусындаған жан. Бейімбет Жармағанбетұлы Майлин ғой. Ол осы қазіргі Таран ауданы Ақтөбе деген жерде дүниеге келген. Балалық шағы сонда өткен, кедей шаруаның баласы. Бірақ өнерге, оқуға, білімге талпынған кісі ғой. Бейімбеттің әдебиет әлеміне алғашқы қадам басуы бұл жаңағы медресе қабырғасынан басталды. Медреседе шәкірт болып жүрген кезде, сол кезде өзіменен замандас болған башқұрттың атақты жазушысы болған Сайфи Құташ, тағы да басқа жаңағы озық ойлы азаматтармен бірге, олардың арасында қазақтың ұлы белгілі ақындарының бірі Ғафу Қайырбековтің әкесі Қайырбек ақсақалда болған. Бұл кісілер сол жаңағы медресе уазифа медресесінде қатар бірге оқыған. Өзінің туған жері туралы Бейяғаңның 15 үй деген әңгімесі бар. Сол 15 үйі осы Ақтөбе туралы. Жалшы деген де шығармасы бар. Ол да сол өзінің туған жеріне байланысты. Мен келген кезде колхоз болды. Колхозымыздың басқармасы Сахан деген кісі болды. Содан кейін біздің Ақтөбені Чапаев колхоз деп атады. Будён, Булганин колхоз деп атады. Сонымен әйтеуір сөйтіп жүріп, осы Николаевқа қосып бізді, осы Николаев совхозына. Соның төртінші отделениесі қылып бізді. Бейімбеттің ауылы Таран алдында, Таран ауданында. Бейімбет аудан емес, Таран ауданы. Таран деген осында үлкен көше бар, Таранға ескертіш бар. Ал Таран шындығына келгенде кеше бізді қырған адам қазақтарды. Тіпті бір ауылды көмбеген үшін бәрін қырып тастаған. Сондай адамға біз үлкен Таран ауданын беріп, ең үлкен көшемізді беріп, жаңа ескертіш орнатып, ардақтап отырмыз. Осы бізге қатты бататыны.
Сол кезде Бейімбетке елдің ауылын жаңа кішкене үлгімен үйрендіп, мешіт салып, жағдайлар жасап, әпедем қып қойған болатын. Сөйтсем кейін оның бәрі жайына қапты ғой. Мешіт атқораға айналып кеткен. Тірі кезінде де мына өмірден опық жеген адам көзі жоқ кезінде де онша көңілді жағдай болмай атқаны жанға бататын нәрсе. Орыстың данышпандары Лев Толстойдың, не? Туған жерлерін қалай құрметтейді. Біз өзіміздің әлі Қостанайдың дәл жанында тұрған тарихи мекен Ақтөбені аздырып алдық. Сол сияқты мен айтар едім, мына Жақып Дулатовтың туған жері. Спонжер көбейіптің туған жері. Азып кетті. жылы жүз жылдығына осының мұражайы ашылды. Сол мұражайда мен өзім ізденіп бірнеше экспонаттар жинадым. Күнжамал апай Бейімбет Майлин атамыздың жұбайы болып келеді. Мына жерде яғни Бейімбет Майлин атамыз, жұбайы Күнжамал, мынау жерде үлкен қызы Бейімбет атамыздың үлкен қызы Рәзия апай, мынау ұлдары Мереке, Еділ, мынау Гүлсім деген қызы болады, мынау Мереке, мынау Күнжамал апай екі немересімен. Әлде де мына жерде суреттер бар туған туыстарымен, бұл жерде немерелері Бері Таман, бұл суреттері Бияғаның жақын туыстары, мынау Рәзия апай, неке Күнжамал апай өзінің немерелерімен отыр. Бияғаның жүз жылдығында мұражайды ашқанда қызы Рәзия апай маған хат жазып жіберген. Сол хаттарында өзінің мынау қандай қиыншылық көрген бияғамыз, ол кісінің жұбайы Күнжамал қандай қиыншылық көрген, ол кісі мынау үшінші бетке Бейімбет Майлин атамыздың мынау қайдан тараған шежіресін жазып жіберген. Ақтөбені жалшы деп бұрын әкем өзі атап еді. Бұл оның туған жері. Әрі осы жалшыға Бақберген деген ағайынның үйіне 1917 жылы Күнжамалды келінше қып түсірген. Ардақты әкем Бейімбет сталиндік репрессия кезінде 1937 жылы Қазанның 6-сында жазықсыз халық жау деген жаламен қамауға алынып, 1938 жылдың 26 ақпанында НКВД-нің түрмесінде атылды. Ал 1938 жылдың 13 сәуірінде халық жауының әйелі деп 8 жылға сотталып лагерге айдалды. Ал біз балалары Мереке, Еділ және мен Семейдегі балалар үйіне жіберілдік. Ал 2 жасар кенжеміз Гүлсімді Алматыдағы сәбилер үйіне орналастырды. Бұл уақытта үлкен ағамыз Әукен Қостанайда болды. Біздің балалық шағымыз өте ауыр, қиын жағдайда өтті. Ол кезде мен 12 жасар баламын. Әке-шешеден тірдей айырылған 5 баланың тағдыры не болушы еді? Біздің көргенімізді, көл болған көз жасымызды адамның басына бермесін. Сәлеммен Рәзия Бейімбетқызы. Күнжамал Майлинаның өзі осы Алжир лагерінде мерзімін өтеді деп жатыр директор бойынша. Осы Алжир лагерінде қарасты Киев, Кирова деген ауданда мал баққан болатын. Мысалы жыл лагерінде қара жұмыстың барлығын жасады деп айтсақ та болады. Тек қана малмен емес, басқа жұмыстармен де шұғылданған болады. Сонымен қатар атақты ақын жазушыларымыздың да, интеллигенция қауымдарымыздың да барлық әйелдері жазықсыздан жазықсыз жарлары болғанда мерз мерзімдерін өтеді. Айта кететін жайт, Күнжамал Майлин апамыз 1943 жылы осы Карлактан босатылып шыққан болатын. Ал ақталу мерзімі 1957 жылы. Мен 1964 жылы қазгудың журналистика факультетіне оқуға түстім. Сырбай Мәуленовтің үлкен баласы. Үйінде жаттым, бір жетілей. Сонда олар
Бейімбеттің баласы Мерекемен көріш тұрды. Бір қорада. Сол таңертен кейде аңдып тұрам, өйткені Бейімбеттің үйіндегі шешеміз таңертен шығып, далада үлкен бір бөлене жатады, соны сүйеп отырады. Өзі кішкентай ғана шағын адам болатын, Күнжамал аты. Сол Күнжамал шыққан кезінде мен де шаға қоямын да барып, жаңа бөрініп отырып, әңгімесін тыңдаймын. Ол кезде жасырын нәрселер ғой көбісі, айтылмайтын нәрсе. Бірде айтқан әңгімесі, ең соңғы рет барғанымда аузын былай жауып отырып сөйлесті менімен дейді. Өйткені мына 30 түсін түгел опырып жұлып алыпты, түгел түс қалмаған аузында. Соны көрсетпей шыдап отыр екен былай. Істеген? Ауыл қарай, ауыл қалай? Бәрі жақсы. Үлкендер қалай? Аман, аман. Әукен қалай, әукен? Аман, сені сұрап жатыр бәрі. Әукен жақсы, Гүлсім де бәрі аман. Сені сұрап жатыр. Қарап қой оларға. Сен өзің қалайсың? Сені қашан босатады өзі? Жаман емес, жақсы бәрі түгел. Бейімбет ау, не істегенсің? Жылама, жылама деймін, қой. Арт болыңды. Болды енді, уақыттарың бітті. Тұр орнынан. Сені ертең босатады, көресің. Бейімбет! Мүмкін, мүмкін мен оралмауым мүмкін бір шығар. Олай емес, ертең босатады, көресің. Сонда айтты дейді, Күнжамал, менің жазған сызғандарыма ие бол, мұқият бол, жоғалтпа. Ол сенің өмір бойы сені асырайды, деп айтты дейді. Осы соңғы сөзі маған айтқан сөз. Осы деп деп сүйдейді. Шешілетін уақыт келер. Әзірге оқуға болмайды. Сандықтың түбінде жатқан жауқарлар жарқырап шығатын уақыт алсаңыз. Менің өзімнің атам Бидаш Қоңырбайұлы, Бейімбет атамыздың сол төңкеріске дейін, 37-ші жылы атларға дейін шыққан шығармаларын бертінге дейін тығып ұстап келді. Біз оны білмейтінбіз. Адамның сана сезімін үрейменен қорқу бейлегені сонша, Бейімбет атамыз 56 жылдары ақталса да, 76 жылға дейін, 20 жыл өткенге дейін, ол кісілер жаңа шығармаларды ешкімге көрсет айта алмады. Не себепті? Өткен себебі ол шығарма Бейімбет Майлин атылалға дейін шығарылған шығарма еді. Ассалаумағалейкум, Мұха. Қазір. Уағалейкум ассалам. Бейімбет, кел ғой, жоғарсы, кел. Отыр. Сіз шақырған екенсіз. Отыр. Шақырмаған шығарсыз. Ай, Бейімбет. Біз мынау газет ашайық деп жатырмыз. Соның енді атын қалай қоямыз? Соны мынау сенен әдейі ақылдасайын деп, сенен сұрайын деп әдейі шақырттым сені. Мұқа. Бұныңыз дұрыс енді, бұл жақсы бастама. Бұл жайында мен көп ойласын. Бұны мен ойлап отырмын. Мынау қазіргі ауылдың ахуалын көтеру керек, халықты тәрбиелеу керек,
Bilimge qara iteru kerek. Sondıktan men bul gazettin atın aldı koyğım kerek. Yegemen jaman emes. Ya jaman emes. Jaman emes. Avul, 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 avul. Bırak endi bunu, mına joğar jaqtağlar onu qoldaym eken? Qoldaganda da, qoldamaganda da bul gazet çıqu kerek. Dürüs qoy, dürüs, dürüs. Ütkeni aytıp oturmın, halktın jağdayın bulay köteru jönde мынау халықты білімдендіру. Сол ғой мінекі, сол халықты біз ойламасақ, мынау сен ойламаса, мен ойламаса, онда біз кім болғанымыз? Әрине, сол айтқанда. Солай дегенмен ойын дұрыс емес, жаман емес дұрыс. Осыдан 93 жыл бұрын жалпы мұқым қазаққа белгілі қазақ журналистикасының негізін қалаған Мұхамеджан Сералин алғаш рет осы ауыл газетін Қостанай өңірінде ашып, сол ауыл газетін шығара бастаған. Кейін Мұхамеджан Сералиннен кейін осы газетте белгілі енді халқымыздың алаштың арыстарының бірі Бейімбет Майлин қызмет істеген. Мына менің отырған орным осы Қостанай таң газетінің бас редакторының орынбасары, бірінші орынбасары ретінде бұл кезінде Бейяған отырған орын. Сондықтан да мен мына креслоны ерекше құрметтеймін. Бейяғанның әруағына үнемі табынып, рухына бас иіп жүрем. Сол енді Мұхаң мен Бейяғаң ұйымдастырған газет биыл міне 93 жыл бойы өз оқырмандарына қызмет етіп келе жатыр. Газеттің тағдыры өте ауыр болды. Мен айтайын, кезінде ауыл деген атпен шыққан газет кейін социалды ауыл, большевиктік жол, коммунизм жолы, коммунизм таңы, Қостанай таңы деген аттармен шықты. Қарап отырсаңыздар, газеттің атының өзінен біздің еліміздің жүріп өткен жолын аңғаруға болады. Болады. Ал енді осы газетте істеген, мен сіздерге айтайын, 14 адам, 14 қаламгер кешегі 37-ші жылдың зұлматында қуғын сүргінге ілігіп атылып кетті, немесе сотталып кетті. Соның басында Бейяғаның өзі болды. Өзін тұтқындалатында сенбеген. Өмірінің соңғы сәтіне дейін жаңа шығармашылықпен айналысқан. Сол өмірінің соңғы сәтіне дейін шығармашылықпен айналысқан Бейімбет Майлин атамыздың көптеген шығармалары кейін жойылып кеткен. Аяқталмаған шығармаларының өзі. Сәуіт Мұханов атамыздың айтатыны бар ғой. Бейімбеттің бір ерекшелігі ол бірнеше шығарманы қатар жазатын. Ол жаңағы драмалық шығарманды жазатын, ол қол тиген кезде жаңа бастаған романына да қайтып оралатын, арасында әңгімелер мен жаңа өз сол кезде жұмыс істеген газет мерзімдік баспасөз республикалық газетке де мақалалар жазуын таңдайтын. Қазақ әдебиетінің еңбек торысы дейтін атқа ең бірінші ие болған адам Бейімбет Майлин. Ол кісі өндіртіп жазған адам. Өзінің мысалы бүгінгі біздің келіп жеткен шығармалардан байқайтынымыздай, қазақтың кәдімгі қарапайым әдеби тілін шұрайлы пайдалана білген адам. Бейімбеттің саясатпен қақ-соқпен шаруасы жоқ. Алдына жаңа қойылған дөңгелек столдың басына отыра қалып, шашының бір шетін қолымен шиіріп отырып, жаңағы ақ қағаздан таңертеңнен кешке дейін көз жазбайтын еді. Өндіртіп жазатын еді. Баяндау деген бір басқа, суреттеу деген бір басқа. Сол осы екі дүниеде көбінесе біздің қазақ жазушыларында баяндау басым, суреттеу шамалы. Суреттеу ғынақта көптеген маңдай алды. Кешегі осы классик деп жүрген ақын жазушыларымыздың көбісі суреттеуге келгенде шабандау көрініп жататын несіне жасырамыз. Ал осы сұрын алып келген уақытта Бейімбет Майлиннің ең бір басты ерекшелігі ол суреттеуі. Яғни көз алдыңа сөзбен сурет салуы. Соның кейін екінші бір ерекшелігі ол шындықты айтуы. Ал енді ауыл өмірінің, жалпы қазақ өмірінің, қазақ психологиясының шынайы бейнесін, шынайы болмысын Бейімбет шығармаларынан табуыңызға болады. Және оны көріп отырып тәнті боласыз. Айталық ол кісінің айт күндер деген бір қысқа әңгімесі бар. Анандай көз ішінде тұрған ауылда, ауыл емес, екі үш үйде адамдар қырылып жатыр аштан. Ал мына жерде былқылдап тұрып ет пісіп жатады. Ет пісіп жатыр, жаңағы сорпасын сыпырып жүрген қыз келіншектер, мына жақта қарқылдап күліп жатқан ел жұрт. Жұрт барда ана жерде көз алдында аштан өліп жатқан баласы, үйдің иесі. Соны жерлеуге жаңағы ауылдың адамдары бара алмайды. Өйткені белсенділер, қызылдар айт тойлатып жатыр. Міне сөйтіп жаңағы бір ауыл ақсақалы шығып сол жерден ана қайтқан кісінің атын айтып, соның көзін көрген кісілер бар, дәм ауыз деген кісілер бар, бірге отырып
жан басын жерге тигізек дегенде ауыл ақсақалының айтқан сөзіне бір адам топтан бөлініп шыға алмайды. Бұл қазақ ауылының үлкен қасіретін, үлкен трагедиясын көрсеткен қысқа ғана шағын ғана әңгіме. Бейімбет ешкімді айыптамайды. Бейімбет суреттен сурет салып көрсетіп отырады. Оқып отырған оқта екі жақтың бір жағына қарай бұрылмайды Бейімбет. Көз алдында көріністі баяндап суреттеп береді де, сіз өзіңіз түсініп алыңыз дейді де. Осы аштықты, халқымыз қылған аштықты қысқа болса да нұсқа көрсеткен және былай айтқанда қан сорғылатып көрсеткен Бейімбет Майлин. Бейімбет Майлин бір ерекшелігі кедей табынан шықса да, ол кейбір жазушыларға ұқсап байды сынап, байды әжуалап, байды жек көріп жазып, ондай шығарма жоқ. Бейімбет Майлин қазақты, халықты, ұлтты бай кедейге өлмеген. Сондықтан болар Бейімбет Майлин Совет үкіметіне де сиімді болды. Былайша айтсақ, күлшелі бала сүймекке жақсы дегендей Совет үкіметіне де сиімді болды. Сонымен қатар алаш зиялыларына да, Совет үкіметінің идеологиясына қарсы болған алаш зиялыларына да, алаш зиялыларының арасында да үлкен құрметке ие болды. Тарихта көп айтылмай жатқан бір мәселе Бейімбет атамыз бен алаш қозғалысының арасындағы байланыс деп ойлаймын. Соңғы кезде белгілі болған тарихи деректер, мұрағат деректеріне сүйенетін болсақ, Қостанайда 1918 жылдың аяғы 19 жылдың бас кезінде алаш полкі құрылған. Бұл алаш полкының құрамында 300-ге жуық ерікті қазақ жігіттері болған. Бейімбет атамыз болған алаш полкі, оның басқарушылары Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов және осы әскери полктың құрамында болған алаш ардагерлері Қостанайдан шегін Торғай қаласына қоныс аударуға мәжбүр болған. Өйткен себебі мынау Орал бойында қызыл әскерлер жақындағаннан кейін жаңағындай жағдай болды. Осы алаш полкының шегініп барып қоныстанған жері Міржақып Дулатов атамыздың ауылы Қызбел. Осы алаш әскерінің жатқан жерін кеше кеңестікке 70 жылдан астам уақыттың өзінде де сол жергілікті халық қырық төре деп атап келді. Өйткен себебі бұл жаңағы нөмірі екінші алаш Қостанай алаш полкының әскері 300 жасағы менен алаштың 30-40 жаңағы атқамінерлері алаш ардагерлерінің қоныстанған жері бір қыз Міржақыптың ауылы. Ал енді 19 жылғы Торғайдағы төңкеріс кезінде алаш әскерінің құрамында Бейімбет атамыз болды ма болмады ма біз оны нақты айтып бере алмаймыз, нақты тарихи деректер жоқ. Бірақ дегенмен де осы жаңағы алаш әскерінің құрамында болған кезең кейіннен Бейімбет атамыздың 30-шы жылдардың зобалауына орнының басты себептерінің бірі болды. Қазақтың алғашқы фильмі ол біздің Амангелді Иманов туралы түсірілген фильм болатын. Амангелді атты бұл кинофильмнің сценарийін қазақтың мықты белгілі екі классик жазушысы жазған. Екеуі де осы Қостанайдың азаматтары. Біреуі Ғабит Мүсірепов, екіншісі Бейімбет Майлин. Бейғаның тағдыры қиын болды. 37-38 жылдың зұлматында Бейғаның басына қауіп төнді. Ол халық жауы болып ұсталып кетті. Тар қапаста жатты. 38 жылы ол атылып кетті. Сондықтан да кинофильм шыққанда титрдан Бейғаңның есімі алынып тасталды. Бүгінгі ұрпақ сол киноның сценарийін жазған Ғабит Мүсірепов деп қана біледі. Мен ойлаймын ғой. Сол кинофильм Бейғаңның тірі кезінде шыққанда оның Бейғаңның тағдырына да әсері болар еді. Өйткені Амангелді ол нағыз ердің ері, кешегі Совет үкіметі үшін күрескен, патшаменен алысқан, ұлт азаттық көтерілісінің үлкен қайраткер тұлғасы, батыры. Сондай адам туралы кино шығарған адамды халық жау деуге қимас еді деп ойлаймын ғой. Ахмет атамыздың сөзі бар, Ахмет Байтұрсыновтың. Мейлі қызыл болсын, мейлі ақ болсын, маған қазағымды жарылқайтын үкімет болса, мен соның жолын қолдаймын дейді. Демек бұл кісілер заманның қиын кезіне қарамастан, шама шарқы келсе де келгенше,
өзінің Қара Қазан сарбаланы қамы үшін жандарын шахит ете отырып, олар жаңағы қазақ халқын осы қиын кезеңнен алып шығуға тырысты. Ол мақсаттары әрине белгілі себептерге байланысты жүзеге асқан жоқ. Бірақ дегенмен де Мұхтар Әуезовке Ахмет Байтұрсыновтың хат жазуы, сен кейінгі ұрпаққа алаш идеясын жеткізуші бір соңымызда Жусан, өрттен қалған Жусан сияқты болып қалу үшін мына үкіметтің алдында кешірім сұрап хат жаз. Өйткені біздің ортамыздан да біреу қалу керек. жетінші жылы репрессия кезінде барлық құжаттары, заттары тәркіленген. Сондықтан түп нұсқалар болмағандықтан көшірмелері айыпталған кезіндегі қағаздары. Портрет Бейімбет Майлиннің 100 жылдығына өздерінің ұрпақтары әкеп сыйлады біздің мұражайға. Бұл таяқ Бейімбет Майлин қызы Разияның айтуы бойынша Қырымға демалысқа барғанда бір жолдасы сыйлаған. Бұл біздің құнды таяғымыз Әбжылан таяғы. Бейімбет Майлиннің туған жерінде Таран ауданы орталығында мәдениет үйі бар. Сол осы мәдениет үйінде халық театры бар. Халық театры осы Бейімбет Майлиннің шығармашылығы бойынша көптен бері жұмыс жасап келатыр қойылымдары бойынша. Сол қойылымдардың бірі Келін мен шешей қойылымы бойынша біз осы мәдениет үйіндегі ұжым спектакль қойып, қойылымдар қойып, халықты қуантып, өздерінің өнерлерін тамашалатып, осы Бейімбеттің шығармашылығымен таныстырып, халыққа тәнті қылып, өз үлестерін халыққа осы еңбектер арқылы, қойылымдар арқылы танытып, көрсетіп көріп келеді. Бейғаңның қалған шығармашылық мұрасының өзі 15 том. Соны шығарған бәрін басын қосып, жеттеп шығарған ана Тоқтар Бейісқұлов ағамыз. Ол 10 томын шығарып, үлгеріп кетті өзі қайтыс болғанша. Қалған 5 томын жинап, баспаға тапсырып кетті. Қостанайда қалады Ахмет Байтұрсыновтың мұражайы бар. Ол Ахаң атындағы университетте. Міржақып Дулатовтың мұражайы бар. Ол Міржақып Дулатов атындағы университетте. Бейғаң да сол қатарлы, сол тұрпаттағы адам. Сол сияқты ол да кешегі қуғын сүргіннің құрбаны болған адам. Оның да біз дүние мүлкін Бейғаңды көрген адамдар бар кезде, оның ағайын туғаны бар кезде жинап алып бұл жерге топтастыруымыз керек. Ол бізге міндет. Ол сол мәселені Тоқтар Бейісқұлов ағаң ерекше көтеріп кетіп еді.